Бүгінде пәтер алудың бірнеше жолы бар. Қажетті соманы жинау, банктен рәсімдеу мұрагерлік жолмен, немесе қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы арқылы үй қожайыны атануға болады. Мемлекет бұл бағдарламаны былтырғы жылдың маусым айында енгізді. Егер оған қатысқыңыз келсе, тіркелген жеріңіздегі халыққа қызмет көрсету орталығына барыңыз. Данная услуга оказывается. Бұл қызмет әлеуметтік қорғалған жандарға, сонымен қатар мемлекеттік қызметкерлерге көрсетіледі. Әлеуметтік қорғалған жандарға бала кезінен мүмкіндігі шектеулі 1-2 топтағы мүгедектер, Ұлы Отан соғысына қатысушылар, жалғыз басты аналар жатады. Кезекке аудандық әкімдікке барып тұруға да болады. Бастысы қажетті құжаттарды ертерек дайындап қою керек. Нужна справочка, форма номер 2, это наличие отсутствия недвижимого. Номер 2 үлгідегі анықтама, жылжымайтын мүлігі бар немесе жоқтығы туралы анықтама. Бұл анықтаманы халыққа қызмет көрсету орталығында береді. Сондай-ақ қайда тіркелгеніңіз, үйдің құқықтық құжаттары, сатып алу сату шарты, меншік құқығы жөнінде куәлік тағы басқа құжаттар керек. Егер сіз e-gov.kz электронды үкімет сайтына тіркелген болсаңыз, қолжетімді баспана 2020 бағдарламасына үйде отырып-ақ қатыса аласыз. Басты шарт электронды сандық қолтаңбаның болуы. Ары қарай электронды сұраным беттерін толтырып, қажетті құжаттардың сканерлік көшірмелерін жіберу керек. Если же человек госслужащий. Мемлекеттік қызметтегі адамға жұмыс орнынан анықтама, еңбек кітапшасын, еңбек өтілі жарты жылдан кем емес болуы шарт. Сонымен қатар жалақы жөніндегі анықтамасы қажет. Егер жеңілдіктері болса, олар мүмкіндігі шектеулі екендігі жайлы анықтама, болмаса жеңілдік анықтамасын тапсыру қажет. Тіркелгеннен кейін 30 күн ішінде сізге кезек нөміріңіз көрсетілген хабарлама немесе нұсқаулық нөмір келеді. Немесе қабылдамағаны жайлы дәлелді жауап аласыз. Бірақ мұндай жауап, егер сізде жылжымайтын мүлік немесе жер телімі бар болса ғана келеді. Айта кету керек, егер сіз кезекке тұрғанның өзінде бірден үй қожайыны бола алмайсыз. Статистика бойынша бір ғана Алматының өзінде 15 мыңнан адам кезек күтуде. Қаламызда жылына 400 пәтердің қолдануға берілетінін ескерсек, армандаған баспанаңызға 38 жылдан соң ғана қол жеткізуге болады.